Достар, Мен каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мен Насихат және де мен Набат. Және де біздің подружкамыз Жанайым. Ал достар, бүгінгі біздің, яғни Насихаттың каналындағы жаңа видеоға қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің видеомыз пижамная вечеринка. Қазір біз пижамная вечеринкаға керек заттарды алатын боламыз. Ал ендеше Насихат пен Жанайым өздерінің үйлеріне барып керек заттарды алып келсін. Алып келейік. Ойбай, мен Ал мен Жанайымды ұстайын. Үй. Кеттік. Дай, ал. Кеттік. Бұл біздің подружкамыз Жанайым. Қазір өздерінің үйлеріне барады. Ой, Насихат, сен ұмытып қалдың ғой. Қазір. Ал жүгіріп барады Жанайым өзінің үйіне. Жанайым өз үйіне кіріп алсын. Жанайым қандай заттар алады екен? Мына жақта ғой. Қарап көрейік. Мына жақта не бар екен? Мынандай пижама бар екен. Мынандай пижаманы алып шығар, иә? Киіп көрсек. Не осындай пижама? Мына үстіне. Қазір қойсайық. Міне. Ал кеттік ендеше. Енді мен үйіме барамыз. Жанайым өзінің үйіне шығып кетсін. Вроде Жанайым үйінен ештеңе алмайды. О, мысық бар екен. Телефон бар екен. Телефон бар екен. Ала салайық па? Иә. Может, звондап қалатын шығар, иә? Және де мысығы бар екен өзінің. Ой, телефонды ұстайық та, тезірек менің үйіме барайық. Мен үйіме? Сен үйіңе? Жоқ, мынау менің үйіме кетіп қалсын да енді. Сен үйің қасына келе тұрсын онда бұл. Жанайым. Мен тастап кеттім деді ғой. Сен қорқасың ба сен? Ал Насихат өзінің үйіне жүгіріп бара жатыр. Міне. Кірсей. Ал не аласың, Насихат, сен? Екінші этажға барайық. Жай-жай жүрсей. Мен осындай заттар. Шкафтың аузын ашып кетсін ғой, иә? Аяқ киімге. Аяқ киім осындай сап-сары, сосын осындай пижама киіп алды. Ал ендеше енді Жанайым, иә, біздің менің үйіме келсін. Мына жақта ғой. Мына жақта екен ғой есік. Ал кеттік. Жүгіріп бара жатыр, жүгіріп бара жатыр. Ойбай, қалай кетті. Ой. О, шығып кетті ғой. Мына жақ. Жанайым кеттік қой. Так, ауыздары ашылып, мен үйіме келе жатыр. Ал енді достар, мен өзім пижамамды киіп алайын. Ойбай, мына перденің астына отырып. Так, мен үшінші этажға барамын. Екінші этажда или бірінші этажда? Болады. Так, мен осыны киемін. Үстіме киіп алайын. Және де астыма. Мынаны іліп қояйық. Нәрде мен алатын ештеңем жоқ сияқты. Телефон бар. Телефон. Қай телефонды аламын? Мен баймын ғой тек. 3 телефоным бар. Так, ноутбугымды ала салайын. Маған бере сал ноутбук. Сен не істейсің? Мен ноутбугымды айтсам. Өзің алып келмейсің ба вообще? Жоқ қойсай. Мен вообще байқамаппын ғой. Так, қызыл телефонды алатын шығармын мен. Ойбай. Кімнің суреті анау? Өзің суретін ғой, өзің суретін. Біл. Бірінші этажға кетті ал. Енді біз қазір телевизорды қосып қояйық. Телевизор ойын қосады ма, не болды? Ойын ғой. Видео көріп отырайық. Әлі бізге кеш батқан жоқ. Қазір біз қандай заттар заказ береміз? Пицца. Не заказ берейік? Пицца. Так, біздің приложениемізге кіреміз. Мороженое бар екен. Иә, мороженое да бар екен. Сусындар да бар екен. Так, мен өзіме мына сусын заказ берейін. Мен мынау. Бірақ Жанайым қандай? Мынандай ол. Сен мынандай дейсің, иә? Нан заказ берейік. Сосын картошка фри. Так, екеу заказ бере салайық. Мынадан да екеу заказ бере салайық. Мен мороженое жегім келіп тұр. Нан заказ берейікші. Мен мынандай. Жанайымға мынандай алсайық. Так, мен Пирогный жоқ па, не? Нанды не алғым келіп тұр? Пицца. Мынандай. 12 уже. Сен атауларын білмей ұрып жатырмыз. Болды ма? Мынандай алсайық. Так, екеу алсақ, біз тоймаймыз ғой. Болды, енді осыны заказ береміз. Кішкене күтеміз. Заказымыз келеді қазір. О, міне келеді. О, рахмет. Ал енді бұны бізге Аш. Ана неге қоймаймыз ба? Столға қоймаймыз ба? Ашаймыз еще. Столға апарып ашайық. Кетіңдер, мынаны ұстап алайын мен. Кет, Жанайым. Зырылдатып бара жатырмын. Мен бірақ та негізі өзіме заказ беріп қойған болатынмын. Бірақ оны жинамай кетіппін. Кешірім сұраймын. Телефонын аяқ қоя тұрайын. Ал енді көрейік, ішінде не бар екенін. Мынаны жеп қоя салыңдар енді. Ысырап болмасын. Так, енді ашамыз. Мен теріс қарап отырған емес. Сөйтіп отырасың ғой. Тура егізге ұқсаймыз. Ашамыз. Бірінші тамақтанып алайық, иә? На, Жанайым. Ойбай, телефон таса сал. Керек емес қой, сені сат. Мынау сенікі ма? А, менікі. Мынау сенікі. Иә, сол менікі. Мен бір істеп алайын өзімдікін. Так, енді біз қалғандарын қалдырып қояйық, иә? Мына жаққа. Аха. Енді біз қайда кетеміз? Так, енді біз залға барып отыра тұрайық. Жоқ, мына жаққа барамыз ау деймін. Демала тұрайық. Кеш батқанын күтейік. Мен пижамамен жаққа түсіп кеттім енді. Мен жұмысшыларым қайда екен білмеймін әйтеуір. Кіргізіп қойғансың ғой бір жаққа. Жоқ, кіргізіп қойған жоқпын. Жоқ, қашып кетті ғой мен. Что-то көрінбейді. Так, телевизорды өшіре салайық. Кім мынандай тартып алады? Пианино ма? Иә. Дай мен тартып көрейінші. Бар, тартып көр. Мен уже шатасып кеттім, сен қайсысың? Ой, қатты ойнап қойсаң, сәт үйретші бізге де. Дауыс не деп шығып жатыр? Искусство. Ал, онда жарайды, мен соғымды ішіп Соғып алайын. алғансың ғой. Жанайымға да берсей. Жанайым, сен ішпей ақ қоясың ау. Яқта негізі тұр, негізі өзің алсаң. Мына бермей атып қойды. Мына жерге қойсақ. Қызық. Мына жұмысшылар өздері төліп кетеді дептім ғой. Алып Жинап кетеді. кетеді. Ал енді кеш батқанын күтейік. Мен мына жаққа барғым келіп тұр. Жатайын. Жатайын дегенде осылай жатайын. Ұйықтайсың ба? Жоқ, осылай отырайын. Жанайымды да бір жаққа алып келіп қояйық та. Пустой жерде Жанайым ба? отырып. Давайте ол шомылсын дейін десем пижамада екен. Неға? Бопты, ұйықтап ал. Ал достар, біз уже демалып аламыз дегенше кеш болып кетті. Жанай, ой, Жанай деген жатырмын. Насихат. Насихат. Әлі ойнап жатыр, шаршап кетпеді ме екен? Болды, жарайды. Біз қазір пижамная вечеринкамызды бастаймыз уже. Так, бізге не керек пижамная вечеринканы? Жанайым ұйықтап отыр әлі. Мен жоғарыға барып келейінші өзім бөлмеме. Бірдеңе табатын шығармын. Так, мен өзім бөлмеме міндім. То есть келдім лифтпен. Мына жерде бізге вроде ештеңе Пенал. керек емес. Мына жақта өлең Мынаны бар келетін ғой. шығармын. Так, Может быть, біз Сосын- жастықпен ұрамыз. о, давай. Мынаны Мынаны алып кетейік. мынаны алып кетейік. На, на, болды. Кетті. Зырылдатып бара жатырмыз. Екінші этажға бара салайық. Сол жақтан Бірінші бірдеңе табатын этажда? шығармыз. А, екінші этажда. Так, мына жерде бізде Мынандай жастық бар. Мен 4 телефон бар екен ғой. Мына киімдер не жақта жатыр? Түнде өлуді ұмытып кеткен ғой деймін. Ұйқылы ояу. Так, мен емес, мен жақтан қарап жүр екенмін ғой, мен ұстамай. Мына жастарды алуға бола ма? Жоқ, алуға болмайды екен. Мынаны алып кетейік онда. Мынаны, мынаны, және де мынаны. Подушкалардан үй салайын деп отырмыз ғой біз. Ал бірінші этажға кеттік, достар. Мынау Насихат деген шаршамайды екен тек. Так, мынаны мына жерге қояйын. Мынаны мына жаққа қоя салсақ болады. Мына жерде ән тыңдаймыз. Сәтсен болды, қоя ғой, жетеді осы. Ойбой, мынау Насихат. Болды, болды, қоя ғой. Мынаны алып кетейік енді. Мынаны қою керек. Алса енді. Жанайым тұра ғой. Түнде ұйықтамайтын сияқты анау. Қайда мындай ақтығы бар екен. Қазір деп. Ұстап тұршы мына жастықты. Қай жақта? Қолын ұстасай қайтадан. Тұрсай? Тұрдым ғой. Қақ. Жай істеші, братан. Мынау. Лақтырмайды екен, иә, бірақ. Қазір міне. Лақтырмайды ғой. Все, қоя ғой. Так, енді мына жерде жастықтарды алып кету керек. Не тұрсың, Насихат? Так, кеттік. Мен мына жерге қоя салайын. Ана оян кетті. Так, бүгін не істейміз біз? Пижамная вечеринка. Так, иә, пиццаларымызды жеп алайық. Мына жерге қояйық заттарымызды. Так, мен өзім отырып алып жатырмын мына жаққа. Мына жерде жастықтарды қоя салайық енді жерге. Ал кет, Насихат. Ал кетір, мен енді алып кеттім. Кеттік. Ал енді өзіміздің пиццаларымызды жеп алайық. Картошка фри, наггетсы. Чикен алмадық ба? Иә, алыптық қой. Мынау рапина шекіп жатқан несі? Мынау менің пиццам. Жоқ қойды. Қай жерге қойсақ болады, мына жерде орын жоқ. Мына жерден алайық. Қолдарына беріп қоя салсай. Қазір беремін. Мына пиццаны азанға қалдырып қойсақ, иә? Бір-бірден жейік та, бір-бірден. Так. Мен аны апарып тастайын. Холодильнигіме. Мына жерде мен тағы пицца аламын. Пустой ғой, иә? Нет, вроде пустой емес. А. Бірден заказ берген, просто жеуді ұмытып кеткенмін. Ал енді біз жеп алайық, достар. Ням-ням-ням. Тәтті ғой анау. Бәрінен бір-бірден жегіз қойық. Ал достар, біз пиццаларымызды жеп алдық. Ал енді артынан енді осы сокты ішіп алайық. Менікі құлпынаймен ғой деймін. Сенікі қандай? Қалыптым. Ішіп алдым болашақ. Иә. Так, енді мұқият ұстаймыз бұның бәрін. Сендер де енді білмейсіңдер ғой, мен мусоркам қаяқта екенін өзім тастай салдым енді. Так, енді ойбай. Залға барамыз ба? Иә. Сен сөйлемейді екенсің, иә? Жанай вообще сөйлемейді. Так, енді біз осы жерде отырамыз ба? Енді не істейміз біз? Ішіміз кетті ғой. Мынаны қосайық. Жаттығу жасайық десең? Пижама вечеринка жаттығу жасаған адам бірінші рет көріп тұрмын айтады. Мен сөйлеп жатырмын, бір нәрсе бір нәрсе деп. Ішіміз кетті ғой, не істейміз біз? Заттарды алып тастайық. Жастықпен ұрайық бір-бірімізді. Давайте. Мен Так, Жанай, андай. Сен мына жастықты ала сал. Бұл түсіне қойсай. На! Мә саған. Мына жақта тұрып, мен мына жақта лақтырып жатырмын. Мә саған. Мә саған. Е, не? Мә. Мә. Жанай, сен кішкене қара тұрасың ау былай. Байына болады мына жақта. Мә саған. Мә саған, мә саған. Мә. Кетші. Жанай, мен спокойно отырмын. Сен былай қарай тұршы. Наши. Ой, рахмет, қолыма түк тигізді ғой. Мә онда. Мә ал. Мә. Мә, ойбай. Керек болса саған деп. Мә. Мә, Мә, Жанай, біз бұндай деп Жанай. ойламаған. Е, болды, қоя ғой. Болды, Жанай. Біздің видеомыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Пока-пока.